Атырауда жарық мәселесі біртіндеп шешіліп келеді. Биыл мұнайлы шаһардың 20 көшесіне ұзындығы 1747 шақырым болатын жаңа технологияға негізделген ақылды шамдар орнатылуда. Заманауи LED шамдардың ерекшелігі туралы әріптесім Динара Жуламанқызы тарқатады. Қала мен елді мекендердегі көшелерді жарықпен қамтамасыз ету өткен жылдан бастап қарқынды жүзеге асуда. Бұл шамдар ескілеріне қарағанда жарықты мол таратады, әрі электр қуатын үнемдейді. Мемлекеттік жекешелік әріптестік шеңберінде 2017 жылы Атырау қаласы көше жарығы құрылысты және пайдалану жоспары іске асырылды. Бұл аталған жоспары бойынша Атырау қаласында 39 көше жарықтандыру жоспарланған болатын. 2017 жылы бұл жоспарда екі кезеңмен. 2017 жылы бірінші кезеңде 19 көше, ағымдағы жылда қалған 20 көшелері жарықтандырылды. Ақылды шамдардың ерекшелігі кешкі сағат 21:20-да қосылып, адам қарасы азайған уақытта, яғни түнгі сағат 2:00-де автоматты түрде жарығын 50%-ға азайтады. Ақылды шамдар диспетчерлік орталықта автоматтандырылған жүйе арқылы бір тетіктен басқарылады. Бұл жерден шамдардың жұмыс жасап тұрған немесе өз жұмысын тоқтатқанын да көруге болады. Диспетчерлік орталықта әр шам мониторингте көрсетіледі. Бұл жарық диодты лампалар 7 жылға жарамды. Послание президента говорилось о смарт-сити. Елбасы өз жолдауында ақылды қала туралы айтқан болатын, сол бағытта жұмыс жасап отырмыз. Біздің жүйе орталықтандырылған. LED шамдар қарапайым лампаларға қарағанда 50%-ға дейін үнемдейді. Біз барған балауса ақшам ауданындағы ойын алаңында бүлдіршіндер асыр салып ойнап жүр. Олар да ата-аналар да алаңсыз. Біздің көшеге мынадай жарық салғанда жақсы болды. Сабақтан келе жатқанда ойнап жүргенде жарық болып тұрады. Көбінесе қыста балдар көбінейді кешке арай. Площадка жақта көп болады. Шарық болады сол кезде. Баяғыда асфальт жоқ кезде арттан қорқып келетін едік. Сол жарық салғаннан кейін, асфальт салғаннан кейін жақсы болды. Осындай жарық болған жақсы көреміз. Не десем, балдар сабақтан келе тұрады, күн қараңғы, қауіпті. Әрі машинаға да кісілерге де жүру жақсы. Негізінде светпен, жарықпен адам жүретін жолда салынған жақсы. Биыл екі кезеңге қарастырылған 39 көшеден бөлек тағы 7 көшеге жарықтандыру жұмыстары жүргізіледі деп күтілуде. Жалпы Атырау қаласының көшелеріне 10 жыл ішінде толықтай ақылды шамдар орнатылады. Динара Жоламанқызы, Айбек Ғалымов, Медет Әдетов, жаңалықтар қызметі.